төрінде осындай тар төрінде орналасқан Қазақстандай жайлым ғимарат кездеріңізде өздеріңіздің жас кездеріңізде әрқайсыңызға арман болған Алматының ең бірінші эмблемасы осы Қазақстан еді. Сіздерге де соны Оралдан қош келдіңіздер дейміз. Келген аяқтарыңыз гүл бітсін. Мына құдалықтарыңыз мың жылдық, күйеулеріңіз жүз жылдық болсын. Сөз өздеріңізде. Қазақстанның астанасы Алматы.
шәкірдей бірге болсын, қазақ болсын деп шақырып отырсыңдар. Мұнда бір рахмет. Құдалар, қадамдарың құтты болсын. Мына бұл жай той емес, екі мемлекетті қосып отырған, құлантастырып отырған той, үлкен той. Қадамдарың құтты болсын. Құда мың жылдық, екі жылдық болсын. Мына Альбинаменен Қазақстанның ортасына салған көпірлері мәңгілік болсын. Бақытты болыңдар. Осы жиналған ағайын тумалардың бәрі де сіздердің бақытты болуыңызды тілеп, ақтүбектерін айтуға келіп отыр. Бақытты болыңдар. My uncle, this is my father's eldest brother. He is 82 years old. So he was saying that when Darren was born in England, in Basingstoke, and when I was born in Kazakhstan, in the village which is really, really far away from central city, God must have made a decision that these two have to be together. And they're really pleased that we have made this decision to bring everybody to Almaty, because Adana might be small, or else it might be cold. So, and we wanted to show the nice part of Kazakhstan to UK family. And this is not just a simple wedding, this is a marriage between two countries. So may this bridge between two countries be strong and last long. Good point.